Ассалаумағалейкум, достар! Сендермен бірге мен, Еркош. Бүгінгі видеода бомж өмірінің бесінші бөлімін түсіретін боламын. Бүгінгі видео өте қызықты болды деп ойлаймын, сондықтан қазірден бастап уже лайктарыңды басып қоя берсеңдер болады және де каналға тіркеліп, мені тезірек 1000 подписчикке дейін жеткізіп тастаңдар. Мен, короче, бүгінгі видеода мен өзімнің Корякинодағы домымды саттым және де Егоровкадан гараж бен дом алған болатынмын. Бәрін осы видеода көре аласыңдар, спойлер жасамай ақ қояйын. Ал мен көп сөйлемей видеоны бастаймын. Достар, ойлаңдаршы, просто Акула көлігін қазір 4 миллион 100 мыңға алайын деп жатырмын. Достар, ё-моё, кәдімгідей шок болып тұрмын. 1 миллион, 4 миллион 100 мыңға өте керемет цена деп ойлаймын. Но бұлардың негізі новый серверде бағасы 5 миллион, 5 миллион жарым, даже 6 миллион ба, сондай. Короче, ең арзан бағада автокестен түсіріп алған екен осы бала. И мінекей, 4 миллион 100 мыңға аламыз. Купить, и все, достар, Акула біздікі. Так, все, міне, бір 4 миллион 100 мың кетті. Мынаны бар ғой, мен семьяға қосып қоятын шығармын, мүмкін, көреміз. Семьядағы Камри 55 көлігін мен жаңадан шыққан обновление кезінде қосқан Audi A6 көлігіне обмен жасайтын боламын. Камриді мен 1 миллион 300 мыңға алдым. И мінекей, А6 деген машинада, осы Аудида прошивка спорт бар. И мінекей, достар, жасадық. Ну, өз бағасына стоит деп ойлаймын, жаңадан қосылғаннан кейін әдемі көрінеді. И бұл машинаға 888 деген блатной номер салып қоямыз. Семьяға плюс один машина тағы да. Мінекей, Субару көлігі 1 миллион 200 мыңға алайын деп жатырмын. И, достар, аламыз. Так, купить, и все, достар, мінекей, 1 миллион 100 мың слить ету екен. Бұны да тоже семьяға қосып жіберетін боламыз, түсін ауыстырып дегендей, и тонировка қоятын боламыз. Короче, достар, Корякинодағы домымды мен 4 миллион 100-ге сататын боламын. Бұл домды мен дейтін бір, так, 2-3 күн бұрын, негізінде 2-3 күн бұрын ба, так, 2 миллион 500 мыңға алған болатынмын. Алдыңғы видеомда қарасаңдар болады, сол жақта алдым мен 2 миллион 500 мыңға. И мінекей, 4 миллион 100-ге сататын боламыз. Ё-моё, 1 миллион 600 мың плюсқа кіріп тұрмыз. Вообще улучшение жасамадым, бұл домға ақша шығындамадым. И мінекей, 1 миллион 600 мың плюсқа кірдік на месте. Енді, так, трейд қабылдаймыз. Қазір ол маған 3 миллион 200 мың трейд арқылы береді, и мен оған домды 900 мыңға лақтыратын боламын. Міне, 3 миллион 200 мыңды ол маған берді трейд арқылы. Ендеше оған домды қазір лақтыратын боламыз. Все, қазір мен лақтырамын 900 мыңға, и ол қазір қабылдау керек болды. Мінекей, қабылдады. И все, достар, бізде қазір дом жоқ, пока что квартира ала тұрамыз. Келесі күн уже дом іздейтін боламыз. Келесі күні мен уже Егоровкадан гараж бен дом тауып алған болатынмын. И қазір, дәл қазір мен осыны алатын боламын 6 миллион 900 мыңға. Так, фрапс түсіріп алайық ең бірінші, фрапссыз болмайды, алдап кетіп жатса. Ну, қазір все верно деді. Енді таймды жасаймыз обязательно. И бізге қазір домды лақтыратын болады. И все, қабылдаймыз, достар, біздікі енді дом. Міне, Альбедо Ханов. И гаражда, міне, открытие, и 3-те 3 фулл гараж. Мына жақта біздің автопарктер тұрады. Міне, достар, барлық автопаркті шығарып қойған болатынмын. И көріп тұрсыңдар, Субару мен манағы Ауди көліктерін бояп қойдым және тонировка қойып қойған болатынмын. И все, достар, біздің автопарк осы 5 слот бар. Скоро алтыншы слотқа машина алатын боламыз. Но бірақ алтыншы слотты сатып алу керек, захваттан топ 1 алып немесе топ 2 алып дегендей. И скоро бар ғой, дамитын боламыз. Осы жаққа келіңдер, мен сендерді күтетін боламын. Осы дом Егоровкада орналасқан. И міне, ФХ 3218 деп жазсаңдар, сендерге осы домға метка қойылатын болады. Сол осы жерге келіп, менің балдарым сендерді семьяға қосатын болады. Орыс фамамен 5000 репутацияға ойнап ұтылып қалған болатынбыз. Ол жақта көбісі софтерлер болды, но бірақ оны видеоға түсіруге ұмытып кетіппін. Ну ладно, келесі жолы ұтармыз захватта. Достар, менде 601 блэк коин бар. Қазір жаңадан шыққан блэк пасс алатын боламыз. Көріп тұрсыңдар, соңғы жағында дерзко пи патч деген бір машина береді и квадроцикл Камаро деген көліктерді береді. И мен осы блэк пассты аламын. Мінекей, уже 50 блэк коин берді. Заданиялар орындап, уже мына жақтан аксессуарларды алатын боламыз, бұйырса.